Сәлеметсіздер мен студенттер. Сабақтың тақырыбы эволюцияның басты бағыттары мен негізгі заңдылықтары. Сабақтың мақсаты. Бірінші, эволюцияның басты бағыттары мен негізгі заңдылықтары туралы білімдерін тереңдету. Екінші, өз бетімен оқып білу дағдыларын дамыту. Үшінші, оқушылардың дүниетанымы мен кеңейту. Жоспары. Бірінші, эволюция жайлы жалпы түсінік. Екінші, Дарвинге дейінгі тірі табиғаттың дамуы жайлы алғашқы идеялар. Үшінші, метафизикалық кезең, креационизм, көзқарастарының таралуы. Төртінші, қайта өркендеу дәуіріндегі эволюциялық идеялар. Бесінші, тірі табиғаттың тұтастығы және дамуы жайлы көзқарастарының қалыптасуы. Енді балалар, үйге берген тапсырманы тексерейік. Эволюцияның дәлелдемесі. Дұрыс жауабын көрейік. Аса құнды эволюциялық идеяны Герценнің еңбектерінен де кездестіруге болады. Ол құрылысы мен физиологиялық ерекшеліктері, жақын ағзалар арасында міндетті түрде туыстық байланыстар бар, яғни олардың шығу тегі бір деп жазды. Эволюциялық ілім дегеніміз не? Эволюциялық ілім тірі организмдердің эволюциялық дамуының себептері мен қозғауыш күштері, олардың механизмдері және жалпы заңдылықтары туралы ілім. Эволюциялық ілім биология ғылымының барлық салаларының жетістіктерін қорытындылай отырып, оның теориясы негізгі болып саналады. Эволюциялық ілімінің дүниетанымдық көзқарастары қалыптасыруындағы маңызы зор. Түр түзілу пайда болған жаңа түр бастапқы түрден байланысын үзіп, олармен шағылысуы мүмкін болмайтын, өз алдына дербес тарал жиынтығы макроэволюция және микроэволюция. Ғалымдардың айтуынша, қазіргі адамзат миллиондаған жылдарға созылған эволюция нәтижесінде қалыптасты. Ал осы видеода осы адам эволюциясы жайлы ең танымал 5 аңызды атап көрсетеміз. Ежелгі адамдар терге оранып, қолдарына ағаш шоқпар ұстап жүрген. Ежелгі адамдар орта ғасырлардың өзінде ақ негізгі кейіпкерлердің біріне айналған. Олардың бейнесі Европа әдебиеттерінде, монеталарда және тағы басқа жерлерде бейнеленген. Онда үстін түк басқан адам қолына ағаштан жасалған шоқпар ұстап тұрады. Ал кино дәуірі орнағаннан бастап, бұл стереотип тек нығаю үстінде болды. Ал қазіргі кезде осыған байланысты миллиондаған адамдар ежелгі адамдарды солай елестетеді. Бірақ мұндай қарулар археологиялық зерттеулер кезінде еш жерден табылмаған. Зерттеулер кезінде табылған қарулар үшкіртастар мен қашаулар және найза. Сондықтан бұл ақпараттың рас немесе өтірік екендігін тек болжаммен ғана айта аламыз. Барлық ежелгі адамдар үңгірде өмір сүрген. 19-20 ғасырларда ежелгі адамдардың қалдықтары шынымен де үңгірлерден табылған. Сонымен қатар үңгірлерден ежелгі адамдар қалдырған таңбалар мен суреттер де табылды. Бірақ ол адамдардың қалдығы ол адамдардың онда өмір сүретіндігінің 100% дәлелі емес. Себебі олардың кейбіреулерін онда жерлеулері мүмкін, кейбіреулерін жыртқыштар алып кеткен. Ал ең басты дәлел Кения, Танзания, Заир өңірлерінен табылған ашық жерлердегі қоныстар. Бұл дәлелдер барлық адамдардың үңгір адамдары болмағандығын көрсетеді. Папуастар, тасмандықтар, австралиялықтар, негрлер, европалықтарға қарағанда ежелгі адамдарға жақын. Осылай ойлайтын адамдардың негізгі айтатын дәлелдемелері, бұл халықтардың жақтары маймылдардікіндей шығыңқы, танауы кең, ми көлемі кіші, ұзын қолдар. Ал негізінен олар әлі күнге дейін тас ғасырындағыдай өмір сүреді. Бірақ негізінен барлық адам өзінен осындай белгілерді таба алады және барлық адамның ежелгі адамдардан қашықтығы бірдей. Адам маймылдан пайда болған жоқ, адам мен маймылдың ортақ арғы атасы бар. Негізінен бұл айтылғанда белгілі бір дәрежеде дұрыс деп санауға болады, бірақ сол адам мен маймылдың ортақ арғы атасы деп отырғанымыздың өзі маймылдар.
Палеонтологиялык деректерге сенсек, осыдан 7 миллион жыл бурун адам шимпанзеден бөлүндү. Ал адам мен шимпанзенин гориланын ортагарга атасы осыдан 10 миллион жыл бурун өмүр сүргөн. Жана де алар 100% маймылдар болгон. Ал адам тарзис маймылдардын арга атасы осыдан 25 миллион жыл бурун өмүр сүргөн уруквапитек де 100% маймыл болгон. Дарвин өмүрүнүн соңгу сәттеринде өз теориясын терстеди. 1915 жылы Элизабет Холл есімді әйел науқас Дарвинге барғанда оның қолынан Библия кітабын ұстап отырғанын көргенін, ал Дарвин жас болып, жастықтан ағаттықпен осындай ойлар туғызғандығын айтқанын жазды. Бірақ бұл оқиға ешқандай фактілермен дәлелденбеген. Дарвин өлім алдында өзі жазған, өз өмір баянында өмірге деген көзқарасын өзгерткендігі туралы бірде бір сөз болған емес. Қортынды, Дарвиннің ілімі жаратылыстану ғылымындағы теңдесі жоқ ілім. Ол табиғатты зерттеуді жан-жақты зерделеп, оған тарихи әдістеме енгізіп, эволюция теориясын жасанды және ғылымдағы креационизм көз қарасты жойды. Дарвин ілімі барлық таксондарды қамтитын организмдердің үлкен топтарының эволюциясын ол үлкен уақыт өлшемімен геологиялық өлшем бірлігімен және өте ауқымды аумақтарды қамтиды. Сонымен дарвинизм макроэволюция туралы классикалық ілім. Осы ілімнің адамзат дамуында маңызы жоғары, себебі осы эволюция теориясы арқылы болашаққа үлкен жол ашылды. Генетика саласы да айрықша жаңалықтарға қол жеткізді. Бекіту тапсырмалары. Бірінші тапсырма. Сәйкес сөздерді таңдай отырып, сөйлемдерді аяқтаңыз. Екінші тапсырма. Берілген сөйлемдердің қайсысы дұрыс, қайсысы дұрыс емес. Үшінші тапсырма. Алған білімдеріңді тиянақтап, кестені толтырыңдар. Міне балалар, рефлексия, нені білдім, нені үйрендім, нені білгім келеді. Үй тапсырмасы, модификациялық өзгергіштіктің эволюциядағы ролі және физиологиялық бейімделушілік, эволюцияның қарқындылығы. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет, сау болыңыздар.